ауа сорғысы қоңырауының астына байланған рәзіңке шарын орналастырамыз шардың ішінде шамалы ауа бар және оның формасы дұрыс емес сорғының көмегімен қоңыраудың астынан ауаны сорамыз шардың қабықшасы айналасындағы ауа сиреген сайын біртіндеп қампая бастайды шар формасын қабылдайды газдың қозғалыстағы молекулалары шардың қабырғасын іштен де сырттан да соққылайды ауаны сорған кезде қоңыраудағы шардың айналасындағы молекулалар саны азаяды бірақ байланған шардың ішіндегі молекулалардың саны өзгермейді сондықтан қабықшаның сыртқы қабырғасына молекулалардың соқтығы су саны ішкі қабырғаға соқтығы су санынан аз болады рәзіңке қабықшаның серпімділік күші газ қысымының күшіне тең болғанша шар үлкейе береді шардың қабықшасы шар формасын қабылдайды бұл газдың шар қабырғасын барлық бағыт бойынша бірдей қысатынын көрсетеді